Абай облысында орман өртімен күрес жалғасып жатыр. Табиғи резерват аумағындағы өрт толық сөндірілген жоқ. Тілсіз жауды өшіруге ұйытқып соққан жел бөгет болды дейді мамандар. Соңғы ақпаратты өңірдегі тілшіміз Ержан Жақып жеткізеді. Бородулиха ауданының аумағында тұтанған қалың өрт түске дейін 1100 гектар жерді шарпыған, ал түс ауа 1500 гектар аумақ күлге айналғандығы белгілі болды. Алайда төтенше жағдай қызметінің мамандары өрттің таралуын тоқтатқан, дегенмен толық сөндіргенше жұмыс жалғасып жатыр. Жақын маңдағы елді мекен тұрғындарына ескерту жасалды. Угроза населенных пунктов не было. Елді мекендерге қауіп төнген жоқ. Дегенмен жақын ауылдарға арнайы автобустар жеткізіп, тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру үшін дайын болдық. Өрт болған жерге ең жақын Ивановка ауылы мен Березовка шипажайындағы барлық адамдарға ескерту жасадық. Арнайы құрылған штаб толықтай өрт сөнгенше жұмысты жалғастырады. Эвакуация не принималась, потому что угрозы реальной пока не было. Ми-873 және Ми-8 ұшақтары түске дейін әуеге 40 шақты рет көтеріліп, өрт ошақтарын сөндірген. Қызыл жалынның бетін қайтару үшін 90-ға жуық техника, сондай-ақ 300 адам жұмылдырылды. Мамандар тілсіз жауды толық ауыздықтамайынша жұмысты жалғастыра береміз деп отыр. Әзірге өрттен қанша шығын келгендігі белгісіз. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы.